Ал онда қазір осы жиынымыздың тәртібі бойынша алдымызға келіп отырған біздің міне осы уақытқа дейін Қытайдағы қазақ мәселесіне жіті назар аударып бүгін міне өз аяғымен келіп келместен бұрын үндеуін айтып мен барамын деп тұрған батыр бауырымыз, ақын бауырымыз, ақындығы бір бөлек, азаматтығы бір бөлек, қазақтың қалын қасқасы мен жайсаңы, зиялысы, ақыны жазушысы бұғып қалғанда бұқпай тұрып мен еркекпін деп ортамызға келген Ринат бауырымызға сөз берейік. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайындар, туысқандар. Бүгін аяқ астынан емес, басқасынан емес осы жиынға келуге ең бірінші Серікжан ағамыздың сөзі себеп болса, екінші осы үйімнің айналасындағы дау-дамай болды. Біз қазақ жұрты, қазақ елі кішкене шегініш жасасақ, Қытайдың империалистік экспансиясына қарсы тұруға жоқ дегенде 25 жыл кешігіп келе жатырмыз. Әу баста Қытай не істеді? 90-шы жылдары бір қойымызды екі пластмас араққа айырбастатып, ақырын-ақырын өзінің отарлауын бастай бастады. Сол кезде қыңқ еткен жоқпыз. Жеріміздегі байлықтың бәрін теріп ап, тиынға кеткен кезде де қыңқ еткен жоқпыз. Енді не істеді? Енді адам өлтіруге, адам қамауға, қинауға кіріскен кезде бір қазақ шыр етіп шықса, біздің қазақтың өзінің ішіне іріткі салуға әрекет жасап, біреуін шпион, біреуін басқа, біреу Қытай, біреу Моңғол атала бастады. Бүкіл Қазақстанның есінде болсын, оралман деген ұлт жоқ Қазақстанда. Оралман деген біреудің ойлап тапқан статусы бар шығар, бірақ бұл бір қазақ пен бір қазақтың арасына іріткі салуға бағытталған үлкен саясат. Соның ішінде әрбір қазақ шырылдап Қытайдағы туысы болсын, туысқа қалай туысқан емес, бүкіл қарға тамырлы қазақ бір біріне туысқан. Қазір осы экспансияға қарсы біреуіміз дауыс көтеріп, біреуіміз осындай бір әрекет жасап, ең болмаса қимылдап ұлт екенімізді көрсетпейтін болсақ, ертең қазіргі Қытайда ашылып жатқан лагер Қазақстанда ашылса да ешкім таңғалмайды. Бұл Қытайдың өзіне 20-шы жылдар жапондардың қолданған саясаты. 731-ші лагерді барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Ол жерде адамды не деді? Отын деді. Енді қазір осы алпауыттар бізге отын ретінде қарағысы келеді. Егер біз бір бірімізді отын болмасын десек, осындай жерлерде болсын, жүрген жерімізде болсын, қазақтың жанашыры бар екен, қазақтың іздеушісі бар екен, қазақтың ұлт екен, қазақтың туысқан бола алатын көрсететін уақыт енді келді. Сондықтан барлықтарыңызға Алла разы болсын, тек әуелі сіздерге Алла разы болсын. Осы ұйымдарыңызда әрбір естілген жылы бір ауыз сөз, сол жақта жатқан, не болмаса осында туысқандармен тілдесе алмай жатқан ағайынның барлығының көңіліне бір ауыз жылы леп беретін болса, ол осы ұйымның дегеніне жеткені дейміз. Айту керек, қазір отыратын емес, біз не күтіп отырмыз? Ертең Қытайдың кіріп біздің Қазақстандағы адамдар жоғалта бастаған кезде барып оянамыз ба? Біз қашан оянамыз деген сұрақ туады. Сондықтан қазір қарқынды осындай жұмыс істеп бір біріміздің бауырымызды отқа тастамау үшін ең әуелі бізге ынтымақ, бірлік керек. Қазір қазақты қазақ түгендейтін уақыт емес. Мынау қайдан келді, мынау қайдан келді деп қазір қазақтың ішінде жанып жатқан отқа бір тамшы су тамызған әрбір қарлығашқа біз қолғанаттықпен, бауырмалдықпен, туысқандықпен һәм кешіріммен қарамасақ ертең ұлтымыз ұлт болмайды ағайындар. Сондықтан осы қазақтың ынтымақтастығына себеп болған, қайғылы болса да осы жағдайдағы бекем қалыптаса бастаған бірлігіміз баянды болғай, біздің қазақ ұлтының болашағы зор болғай, ертең қысым көріп жатқан бүкіл бауырларымыз қайда келдім деп біздің Сайрагүл апай секілді қаңғымай, өзінің отаны бар екен, алтын қазығы бар екен, және сол отанның есігі әрқашан осы жердің қазағына ашық екенін дәлелдеп көрсетуіміз керек. Бізге билік, үкімет айтты, жанашмайтын көрсетті, барды жіберді адам. Не деді жіберген адамы? Қытайлар қазақтарға мамандық үйретіп жатыр екен деді. Тарахан жеген Қытайға қойдың басын жеп жүрген қазақ мамандық үйретпесе келісінше болады дегеніне келісе қоймаймын мен. Сондықтан қадірлі ағайындар, осы ынтымақтастығымыз, бірлігіміз
мына іріткі сөз бір-біріміз жайлы анау шпион, анау мынау, анау мынау кел келген мен келсем, бір тіл қағаз дәлелін алып берсін. Себебі басқасының бәрі желсіз, басқасының бәрі өсек кеше секең тура болды. Ұйғырлардың жиынына қатысыпты. Осылай-осылай деген бір фото көрсетті. Ондай астарға әр қайсымыз барамыз біріншіден. Екіншіден қазақтан мақал бар. Ауылға қасқыр келсе ит бір кетті. Ит екеш ит құрлы жоқ бұл, біз кешегі Сұлтан Махмұт айтқан, бұлардың түрік болған арғызаты, баршадан биік болған салтанаты, бүгінде қашып босып қаңғып жүрген мынау да сол түріктің жұрағаты деген біз едік. Енді қазір біз анау үлкен алпауытқа қарсы тұру үшін осындай азғантай болса да қазақ бірігіп жан жағымызға айтып тардай шашылған қазақты таудай қып жинайтын уақыт келді. Сондықтан баршаларыңыздың жандарыңызбен біргеміз. Сергейжан аға, мен де бір жоғын іздеп жүрген қазақпын. Әкем туған қарындасынан хабар жоқ, шешесін жерлеуге де бара алған жоқпыз, кемеңдер деді, ешқайсыларың зияндарың тиеді деді. Сондықтан осы ағайынның үлкен проблемасына бүкіл әлемнің назар аударуына барлығымыз атсалысуын сұраймын мен. Барлығымыз сол кезде ғана біз өзіміздің қазақ екенімізді көрсете аламыз. Аман болыңыздар, Сержан аға, сіздер. Рахмет. Рахмет.